Қайырлы күн, құрметті көрермен. Сіздермен бірге Алтай Ньюс подкаст жобасы және оның жүргізушісімен Жайна Маратқызы. Бүгін бізде тағы да ерекше қонағымыз студия төріне келіп жайғасты. Асаба, шоумен және 3 баланың әкесі, блогер Ануар Ахметқалиев. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Алғашқы сұрағымыздан бастайық, және біздің бүгінгі подкастымыз көпшілік той жасап жатқанда қандай қателіктерді жіберіп жатады халыққа, той туралы пайдалы подкаст болып, және сізді жаңа қырыңыздан ашсақ деген ниеттеміз. Енді қазіргі таңда көпшілік сізді табысты шоумен Асаба ретінде танып жатыр. Ал сіз бұл өнер жолына неше жыл бұрын қашан келдіңіз, және ең алғаш қолыңызға микрофон алып халық алдына шыққан сәтіңіз есіңізде ме? Әрине есімде, ондай ұмытылмайды ғой. Енді негізі бұл жолды бастап берген әке анам, олар Асаба 90 жылдары бастаған. Одан кейін біз жалғастырдық. Енді ұяда не көрсең ұшқанда соны ілерсің демекші. Сол қазанда қайнап жатқаннан кейін барлығын көріп, ақырындап үйреніп, бірінші қасында болдық, музыкант болдық, видео камераға түсірдім, моментальный фотода да жүрдік. Сосын кейін КВНнің арқасында, жайдарманның арқасында ақырындап сахнаға кішкене бет бұра бастадым. Сол кезде микрофонды алғаш қолға алғаным бар. Ал осы кәсіби тұрғыда болатын болса, асабалық жолда келетін болсақ, 13-ші жыл міне басталды. 13 жыл бұрын бастағам. Ең алғашқы жалғыз өзім басқарған тойым есімде. Ол кезде Чайхана дейтін Жамбыл интернатына қарама-қарсы. Сол жерде той болған. 14 адамға той, екеуі жас, екеуі куәгерлер, қалған қонақтар. 6 сағат сол 14 адамды алдап, олардың көңілдерін баурап, қиынға соққан ең басында. Бірақ сөйтіп соның арқасында сылып алдық. Аз адам болса тез сыласың. Көп адам көпшілік білінбей кетеді. Десең көпшілікпен кете береді. Сол кез, өтірік айтпасам, 5-ші маусым кезі мөлшері. Сол кезде бұл саланың өмірлік жолын болады деп ойладыңыз ба? КВНнің жайдарман сахнасы шыққан кезде сездім. Жетпейтін бір сахнаға шыққаннан қайтадан шыққым келіп тұр. Бір экологический наркотик сияқты да. Сахна болсын, внимание болсын, аудиториямен жұмыс істеу, эмоцияны бір жүйе құрасында жоспар жасайсың, жоспардың нәтижесін көрген кезде эмоция ретінде соның өзі ләззат екенін, рахаттанатын жан дүниемді сезінді де. Сол кезден бастап бет бұра бастадым кәсіби тұрғыда. Той саласына келген кезде сіз үшін ең қиыны не болды? Ең қиыны өзіңді өзің жеңу. Қазірға дейін қиын, бірақ енді қазір бір лайфхактар, бір инструменттер бар әйтеу. Осы жылда өзім жасап алған. Соның арқасында жеңе білем, бірақ қазіргі сәтте алғашқы 1 минуттың өзі қиынға соғады. Халықтың алдына шығып, өз-өзіңді ұстау, сөйлеу, даусың сынып кетпеу керек, бағанағы сөздерің шатаспай деген сияқты, сөздің аяғын жұтпау деген сияқты нәрселерді сол моментте қорқасың. Одан кейін қорқыныш бір 30 секундтен қорқыныш сезім жолады. Бұрындары ол 1 сағаттай іште ұстап тұрады. Сыртың бүтін болса ішің түтін болып жатады, кипиш болып жатады деген сияқты. Сондай болатын. Сол ең бастысы алғашқы шыққандағы сезімді, қорқынышты жеңу. Сіз енді осы 13 жыл бойы өзіңіздің жеке брендіңізді қалыптастырумен айналыстыңыз деп айтсақ болады. Жеке брендті қалыптастыру кезінде қандай қиындықтар болды, және де асабалық жолды енді бастап жатқан інілеріңізге осы жолда сынып кетпеу үшін қандай да бір өзіңіздің девизіңіз бар ма? Қандай да бір ақылыңызды айта кетсеңіз? Басында ол андай неме болатын. Той көбейген сайын өзің стилің жоғала бастайды. Одан кейін даму жолында өзгерістер енгізу, жаңашылық әкелу деген қорқыныш болады. Өйткені қалыптасқан бір сценарийң бар, бір ойындарың бар, өтіп тұрғанын білесің, любой аудиторияға келетінін білесің де. Одан кейін оны өзгерту, басқа нәрсе эксперимент жасау қиынға соғады. Басында сен енді сылып келе жатқан кезде, енді үйреніп халыққа алдын қалай ұстау, өту, инструменттарды қолдану, сол кезде бір бабына келген кезде өзгеру қиын. Ал сол кезде өзгермесең, енді жетіліп жатқан кезде, одан кейін 10 жылдан кейін өзгеру қиын. Сол кезде өзгерістерді енгізе бастасаң, сол кезде ары қарай жетілу де, бір потолокқа тірелген кезде де ары қарай басқалай шыңды алып шығуға жеңілірек болады. Сол енді өзгерістен қорықпау керек, және де актуалды тақырыптарды қолдана білу керек. Актуалды бір қандай бір жаңалық болып жатсын, не болып жатсын,
әкеліп, өйткені халықтың көзі ашық, қазіргі әлеуметтік желі дамығаннан кейін үлкен кісілер болсын, ата-апалардың өзі тиктокта тұрады, бәрін біледі, қандай прикол айтсаң уже актуалды. Соның барлығын уақытымен қолдану, сол уақытты жоғалтпау, өзгере білу, даму, сосын оқи беру керек. Не оқығың келеді? Тек қана кітап емес, қазір аудио книгалар бар, неше түрлі мақалалар бар. Чат GPT-мен де біраз әңгімелесіп қалсаң, психолог болып шыға келеді өзіңе. Біраз нәрсе сол жерден қорытып алуға болады. Енді осы сахнада жүрген кезде 300 адамның, 200 адамның, тіпті бір 10 адамның алдында сөз сөйлеудің өзі энергияңды алып қояды. Тойдан шыққанда қандай жағдаймен, состояниемен шығасыз, және энергияңыз енді түсіп шығатыны белгілі. Энергияны қалай қайтадан аласыз, қалай көтересіз? Жоқ, көбі сөйтіп ойлайды, энергия жұтады деп. Бірақ 300 адамның ішінде 1-2 вампир болады энергетический. Олардан сразу мен защита құрып тастаймын, өзім қорғанып. Енді тәсілдер көп қой, күміс тағасын деген сияқты, анау мынау бар, сондай сенімдер нәрселер бар. Сосын жоламауға тырысасың, көзіне түспеуге тырысасың. Бірақ басында сен 1 сағат энергияңды өзің бересің, толықтай 100% беріп тастайсың да, ол одан кейін қайтады саған. Шапалақ жүзінде қайтады, эмоция түрінде қайтады, ойынға, күлкі, сонымен қайтқан кезде тойдан кейін менде энергия тасып тұрады, кәдімгідей дірілдеп, қалшылып, колбасить етіп тұрады. Той иелеріне той біткеннен кейін колбасить етіп тұрады. Бұрын кезде, бойдақ кезімде қасымда диджейім болатын, біз екеуміз VIP караокені алып аламыз да, сол жерде энергияны бәрін шығарып салмасақ, ұйықтай алмайтынмын мен үйге барғаннан кейін. Қазір де солай, біраз отырып есік алдына барамын да, машинада отырып, я болмаса есік алдында жүріп қайтам, велосипед теуіп қайтам. Өйткені сол энергетикамен үйге кірсем, ана кісілер үйдегі біздің жұбайым болсын, балаларым ұйқысы келіп тұрады, а мен ана жақтан айыр энергетикамен келсем, дисбаланс болып кетеді. Сондықтан кішкене выдох, вдох деген сияқты нәрсе. Отырам кішкене, қорытып аламын, сосын кейін командамен обязательно той біткеннен кейін рефлексия, қай жер өтті, қай жер өтпеді, қай жерде қандай ошибкаларымыз бар, бір-бірімізге айтамыз. Олар да маған да хақылық айтуға, мен де оларға деген сияқты айтып шығамыз да, одан кейін жақсы түртіп аламыз, келесі тойға мынандай нәрселерді жасаймыз, или мынаны жасамаймыз деген сияқты. Сол, есік алдына отырам, бір 15-20 минут жеткілікті. Отырам, шұқылап отырам, телефон, тикток, основном. Инстаграмға салатын нәрсемді салып қоямын, отчетник жасап қоямын, тиктокта просто тупить та отыра беремін. Маған бәрін босату керек дейсің, мидың бәрін, ойлардың барлығын. Ойлармен кірсек, үйде кішкене әңгімеміз жараспай қалады. Тикток деп айтып қалдыңыз, осы әлеуметтік желілердің қазіргі таңда той саласына қандай да бір әсері бар деп ойлайсыз ба? Енді 10 жыл бұрынғы той мен қазіргі тойлардың айырмашылығы және дәл осы әлеуметтік желінің тигізіп жатқан бір үлесі туралы айта кетсеңіз. Маған көп көмектесті. Әлеуметтік желіні мен ақпанның 2013 жылғы ақпанда ашқам. Сол кезден бастап Инстаграм, ол кезде сторис жоқ. Күніне бір 5-6 пост саласың, не жегенің, не ішкенің, қайда жүргенің, кіммен жүргенін сала беретін. Соның септігінің арқасында 3-4 жылда тез дамып кетті. Қалада тез ести бастады. Вот Инстаграмға салады екен. Одан өзім фишкам болғым, жастармен селфи жасайтын. Соның арқасында какой-то бренд қалыптаса бастады. Әлеуметтік желі арқылы да біле бастады. Кейбір жандар давай бірге фотоға түсейікші, Инстаграмға салшы. Ол кезде менде көбірек болатын, жұбайымнан қарағанда. Мен кезде 5000 подписчик болдым, ода танысқан кезде 1500 болды. Сосын менің 5000 подписчигім оған кетіп қалды. Ол кісіні дамытып арға кетті. Сол жағынан үлесі көп, дұрыс қолдана білсең. Өйткені қазір енді өзіңе байланысты ғой, адамгершілігіне, мәдениеттілігіне байланысты. Даже бір тақырыпты ақтарып жазсаң да ойлану керексің ғой, кімге ол пайдалы, кімге пайдасыз. Біреуге кеңес айтудан үнемі бас тартамын. Тікелей біреу сұрамаса, интернет желіде осылай бүйтіндер, сөйтіндер дегеннен бір-екі рет күйінгем жас кезіміз. Одан кейін жоқ. Басыма тигеннен ешкімге ақыл да айтпаймын, кеңес те айтпаймын. Тікелей керек болса, адамдар өздері келеді. Соған ғана. Енді Өскеменнің тойына оралсақ, қалай ойлайсыз, қазіргі таңда Өскемендегі тойға, енді қазір әлеуметтік желіде стереотиптер қалыптасып жатыр ғой, одан да саяхатта келейік, одан да 2 жасқа үй алып берейік деген. Ал дәл қазір Өскемен жағдай қалай болып жатыр? Тойдан көбінде бас тартып жатыр ма, әлде той сол бұрынғыдай 10 жылдағыдай мысалы болып жатыр ма? Бұрынғыдай болып жатыр. Онда карантин, локдаун кезінде азайды, одан кейін де кішкене азайып, қазір міне енді дамып кетті. Ана жылдан қараған кезде анализ жүргізесің ғой. Осы жылы көбірек той. Ана жылы кішкене кризис сезілді ма, әлде сол карантиннен қалған нәрселер болды ма? Енді қазір сезіліп кетті. Тем более еще карантин кезінде фундаменттер салынған.
бұйыртса сол балалар міне бірге толып жатыр деген сияқты екіге тұсаукесер тойлар соның бәрі келіп жатыр да, соның жемісін көріп жатыр біз жағы. Ол жағын енді ондай адамдар бар, бұрында болған, саяхаттау керек, оданша квартира алу керек, оданша машина алып беру керек, депозитқа сап берейік деген әр адамның таңдауы ғой. Бірақ тойдың құндылығын түсінетіндер, ол той ешқашан қазақ үшін кетпейді, өйткені 5-6 жыл туысын көрмейсіз, қазір бұрынғыдай жоқ, біреудің сағынып барып, біреудің үйіне барып, туыстарды іздеп, толықтырып деген сияқты ондай жоқ, тек қана телефонмен. Ал тойдың арқасында сағыныштың басады. Одан кейін балалар өсіп келе жатқан ұрпақ бір-бірімен танысады. Олар біте қайнаса берсе, қоса берсе, үйір сияқты ары қарай бір-бірін танып тұрады. Одан кейін уже іздейді, екеуміз туыс екенбіз ғой деген сияқты. Сол тұрғыдан құндылығымыз тойдың көп. Ал ысырапшылдық ол енді кейбір болады ғой, ысырапшылдық ретінде неше түрлі тойға тығады. Бір замандар болды, цирктан аюларда келген, анаконда, неше түрлі жануарлар тойға әкеп, ысырапшылдық ол енді. Акуланың еті. Акуланың еті, қанша 61 миллиондық торт деген сияқты, енді ол ысырапшылдық. Сол тойлар үшін жалпы сөз тиетті. Ысырапшылдық бүйтеді, сөйтеді, есірген деген сияқты. Ол бірақ бір санаулы ғой тойлар. Олар тез шығып кетеді, өйткені әлеуметтік желіде хайп арқасында. Одан кетеді, квартира ала салу керек. Конечно, 61 миллионға торт жегенше квартира алып берді. Бірақ ол кісілердің жағдайы ол торт алып береді, квартира алып береді. Сол салыстырма түрде дұрыс жағынан кішкене бұрмаласа, бәрі жақсы болушы еді негізі. Ал дәл осы тақырыпқа жастардың өзінің көзқарасы қалай? Мынандай бола ма? 2 жас үйленгелі тұр, той жасамай қою керек еді, негізі квартира ала салу керек деп жастардың өздері айтып тұратын сияқты. Сондай кездер бола ма? Жастардың үйтіп айтатыны, олардың пікірлері жетпейді ата-аналарына. Ата-аналар көбінесе жасайтыны өздеріне жасай алмаған кезіндегі дүниелерді балаларына жасағысы келеді. Оларда там фотограф болмаған, я болмаса регистрация болмаған, торт болмаған деген сияқты нәрселерді өз балаларына навязывать етеді, айтады. Бүйту керек, сөйту керек. Болды, біз ақшаны төлейміз дейді. Бұл енді спонсор болғаннан түк те дей алмайды ғой. Жастардың қалауы андай тікелей араласатын туыстарды көрсек дейді, жақындарымыз. Біз танитын оларды. Мен өзім тойымда 350 адам болды. Ішінен мен ары кеткенде бір 270-ін ғана танимын қойдым. Ана құданың құдасы, көршінің бірдеңкесі, ананың бірдеңкесі деген сияқтылар көп көрмегеннен кейін танымайсың да. Енді олардың да кінәсі жоқ, бірақ енді мен ата-анаға жеткізе алмадым соны. Шақырмай қойып, ысырап қылмайық, оданша қалайық та сол қалған адамның ақшасын, бюджетін алып подаркаларға салайық, анаған салайық, китті жақсартайық, бүйтейік, келген қонақтарға көңіл бөлейік деген айтқанбыз, енді ол ескерілмеді. Сол қазіргі жастардың сол ескерілмейтін олардың желаниялары. Енді ол өздерінің достарын шақырғысы келеді. Оны сырып тастайды. Олардың жұмыс істемейді, бүйтпейді, бойдақ, анау мынау дейді, бір сырып тастайды. Екінші коллективін шақырғысы келеді, ананы шақыр. Заманауи тұрғыда жасағысы келеді. Тойда тос ұзын болмайтындай. Тос вообще бұзады. 6 сағатпен тойды есептесең 1 сағат кешігеді адамдар. 1 сағаттың дискотекаға, ар жағында 4 сағат қалады. 4 сағаттың 2,5 сағаты тоспен өтеді. 1,5 сағат бізге беріледі. Ішінен концерттің номері 3 минуттан есептесең, бір 10 номер десең 30 минуты, сол концерттің номерлар, әндер, билерге соларға кетеді. 1 сағат бізге қалады. 1 сағаттың ішінде еще ана 50 адамның атын оқып шығуын көресіз. Ол где 20 минут уақытын кетеді. 40 минут таза уақыт береді, бірақ ол 40 минуттың былай 6 сағатқа бөліп тастайды арасына. Сол жұмыс көрінбей қалады кей кезде, тос көп болса. Одан кейін айтады, ойбай, собрание болып кетті. Жастар соны отырғысы келмейді. Өзіңде мен қонақ болып жүрмін, соңғы кезде сөйтіп болып қалады. Қонақ болып келесінде сол моментте тыңдағың келеді, бірақ кейбір адамдар ойларын жеткізе алмайды. Кейбір адамдар халықтың алдына күнде шығып жүрген жоқ. Сондықтан бір логический цеп болмайды да, бірдеңкені айтады, бір оқиғаны еске түсіреді де, жеткізе алмай қалады да, содан кейін ойлайсың, ой деп тыңдағың келмей кетеді. Сол тұрғыда меніңше жастар қазір бас тартқысы келеді. Тусовка жасайды олар. Қазір біз формат ұсынып жатырмыз. Басқа 4 сағат үлкен кісілермен бірге тойды бітіреміз де, қалған 2 сағат бізде ресторан уақыты бар, автопати сол жерде. Ешқайда бар, біз демейді, караоке немелер бармайды, просто үлкен кісілер барлығын түсіндіріп қайтамыз. 4 сағат былай жетеді тойға негізі үлкен кісілерге. Сол бәрін қайтарып, кетараяқтар құйып бердік, олар кетіп қалды. Жастармен қалдық та, современный 18+ тусовка. Жақсы идея екен. Ал қазіргі таңда мынандай тойдың форматтары шығып жатыр ғой, тілекті тойға кірердің алдында альбомға жазып кетеді. Той мүлдем тілек, үлкен кісілерге сөз беріледі, той мүлдем тілексіз өтеді. Бұл да бір жаңа форматтың түрі. Оны біздің қазақтар қалай қабылдайды? Жалпы бұл дұрыс па? Негізі той иелері жақсы қабылдайды, жастар жақсы қабылдайды, бірақ
тойға келетін қонақтардың үлкен кісілер 60-тан жоғары жастағы кісілер дұрыс түсінбейді оны, ренжіп қайтады көбінесе. Тілек бұрышын қолданамыз, біз видеооператорлар қолданамыз, жазыңыздар, бүйтіңіздер, LED экранды қолданасыз, QR код, телеграмға кіресіздер, сол жерде тілектер жазасыздар, қызық тілектер біз оқимыз деген әдістер көп қолданады. Үлкен кісілер түсінбейді, өйткені бұрын сарың үйреніп қалған, тойға келгеннен кейін олар тілек айтпасақ подаркымды қалай беремін дейді. Қайда беремін? Оған да той сандық деген ұйымдастырып қойған, қоясың, соған сала бересің, оны да айтасың. Сол кезде түсінбейтіні сол үлкен кісілер. Ол енді қалай жасауға болады? Оны үлкен кісілерге бөлек той жасау керек. Орта буын 50-ден бері қарай олар барлығын түсінеді, көзі ашық, қазіргі современный заманауи жандар ғой. Оларға бөлек той жасау керек. Сол кезде тоссыз болады. Мүлдем тоссыз тағы болмайды. Енді әулет екі жақ туыстардан атынан сөйлейтін 4-5 адамды, құдаларды, жаңа құдаларды, сосын өз семьясы сөйлейді, 3 ақ дос болу керек негізі. Осы жүйемен барлығы жеткілікті. Ешкім шаршамайды, 2 сағат отырудың қажеті жоқ бір столда. Өйткені физиологически 45 минут отырғаннан кейін адам уже ыңғайсыз сезіне бастайды, тұрғысы келіп, бейт қипалақтай бастайды. Оның өзінде есептеу керек. 1 сағат отырса жеткілікті. Арасында бір билеті бассаң тіпті жақсы, 1,5 айдың созуға. Сосын 1 сағат антрактын жаса, чайды асықпай ішіп. Чайды жастар ішпейді, орта буынға ішпейді. 30-дан төмендер вообще чай дастархан көрмейді біздің Өскеменде. Үлкен кісілер отырып алады, біреу әңгімелеседі, сен қай рудан боласың, қай жақтан боласың, болды ғой оларды. Тұрғыза алмайсың. Біз тұрғыза алмаймыз, біздің хақымыз жоқ, ол қонақ өйткені. Біз оларға обслуга ретінде келген адамбыз, шын қызмет жасап жүрміз олар үшін, көңілдерін көтеру үшін. Ол кезде бір апайларды тауып аламыз, андай болды ғой, жеңгешкілер, неғып отырсың, тұр деп. Құдаң болсаң өзің құда дейтіндей, он бірақ ол кісіні дұрыс қабылдайды, образ ретінде. Сондай кісіні тауып алса жақсы, болмаса онда отыра береді. Сол, бұл жерде созығы болады 1 сағат. Жастар да ішеді, бәрі де ішіп алады деген сияқты. Екінші стол вообще созып керек жоқ. Адамдар той иесін сөйлегенін ғана күтіп отырады. Қайту керек оларға уже. 1 сағат істеп берсем бұл жеткілікті. Ары қарай жастарды алып қал. Осы тойды нөлден бастап ұйымдастырып бастаған кезде көбінде той иелерінің жіберетін ең бір актуалды қателігі қандай? Экономить етпейтін жерде экономить. Ол енді дастархан, ет деген сияқты. Сол ең бастысы ет қой, бешбармақ. Сол дастарханда экономиттамау керек. Одан кейін енді ол сапаға тікелей байланысты жарайды. Асаба біз бір баға қойғанмен бізбен келіседі. Өскемен кішкентай, анау бар, мынау бар, ана жақтан звондайды, мына жақтан звондайды. Бір кезде батя мамашаң звондап тұрады. Біздің ауылдасымыз еді, осылай. Қатып қалған нәрсе жоқ қой, қазақ болғаннан келісесің. О жағы жарайды. Бірақ шақыратын әртістерді өз басқа жақтан, басқа қалалардан шақыратын болса, сол жағынан бюджетті қарастыру керек. Сол кезде қызықты болады. Біздің әртістермен жасауға болады, бірақ ол енді бізде қазір сұраныс бойынша басқа болсыншы, өзгеше болсыншы, ана кісінің тойына бардық, осылар болды болмасыншы деген кезде, жарайды, жақсы дейсің де, олардың бағаларын айтқан кезде жолымен бар. Сол кезде жоқтарын шақтайды, жоқ мыналарды шақыра сал дей салады. Сол жағынан кішкене экономия жасамаса той жақсы өтеді. Одан кейін сыйлықтар ғой. Сыйлықтар қазір мотивация, адамды таңғалдыру қиын қазір қонақтарды. Не істесең де қазір искусственный интеллектті де қолданамыз. Тойдың басында түсірген нәрсені 1-2 сағаттан экранға шығарамыз. Тура осы жерде монтаж жасап береді. Барлығын қарқын дамытып жатырмыз. Бірақ адам таңғалу қиын. Өйткені бір тойда көріп алдым, екінші тойда уже қайталайтындар бар. Өйткені бізде мындай неме жоқ, авторский право дейді. Жоғатты біреу көріп алады, ертең жасай берді дегенсің болды. Идеяны, біздің идея қандайды бір дамытсақ, где-то бір 3 айға ғана жетеді. Одан кейін талап, жұлып, басқаларды жасай берді дегенсің. Онысы сұрап алады, енді досың болғаны, әріптесің болғаны бере саласың ғой, жарайды жасай берді. 3 айдан кейін ала бер өзіңе деген сияқты. Аудитория басқады. Сол жағынан қарастыру керек. Одан кейін ресторан ғой. Ресторанды қарастырған кезде колонна болмау керек, звукі дұрыс болу керек, LED экран дұрыс болу. Одан кейін свет, осы светомузыка, светке ешкім мән бермейді. Оны мен өзім оператор болғаннан кейін, фотограф болғаннан кейін мән беремін, өйткені ол күшті бір зал болады да, залдың көбінесе қазір қандай жылтыр жасайды, золото жасайды, алтын немене. Ол камераға желтизна беріп тұрады. Фотоға түсірген ыңғайсыз болады, өйткені мынандай свет вспышкаға түсіп тұрады. Мына жақтан перген кезде ыңғайсыз болады, адамның жартылайды. Мына жағында тейін болады, мына жағында аппақ болады. Сол қолайсыз жұмыс істегенге. Мен көрем оны. Давайте светті қойып алайық. Сол үшін ақылдасамыз заранее. Фотограф, видеографтар уже менімен жұмыс істейтін балалар біледі, что оның барлығын мен айтам той иесіне деген сияқты. Соның барлығын ескерсе, онда той әдемі өтеді.
одан кейін той біткеннен кейін нәтижесі шығады ғой, ол фото видео материалдар, олар да әдемі болады. Әр адам өзінің әдемі болғанын қалайды ғой, сол жағын ескереміз. Біз фотограф видеографтармен жұмыс істеген кезде соңғы кездері мына нәрсені ескеріп жүрміз. Өзімнің тойымнан алған 700 фото бар, ішінен бірақ менің туғандарым, ет жақындарым, бір 10 шақты адамбыз ғой, олардың фотоларын ары кетсе бір 50-60 қана. Қалған барлығы қонақтар үшін түсірген, как будто мен фотограф қонақтар үшін жалдағандай. Қазір айтып отырмын, референс жібереміз. Міне мына 10 адам бар, обязательно солардың эмоциясы керек. Қалғандар уже по ситуации. Ортаға шығып жатса, билеп жатса, яркий моменттар, онда олар түсіруге болады. Негізі ол осылар деп. Ең құнды осы ғой, эмоция, туғандарының, ата-ананың, бауырың деген сияқты. Сондай нәрсемен жұмыс істесе, сол кезде ғана. Бірақ енді тойлардың өздері кейбір кезде немқұрайлы қарай салады. Ресторан алдық, тамадан алдық, қалған керек емес, бір-екі әншіні шақыра салды. Ол қызықсыз болды. Ең басында жүре беретінбіз олай. Одан кейін мен өзімнің репутацияма тигеннен кейін бір-екі әншімен келе салды. Не шоу жоқ, неге шоумен дейді оны деген сияқты. Одан кейін барып айтамын, жоқ, обязательно болу керек. Жарайды, менен давайте 50 мың сырпсақ, бірақ мынаны алайық та, мына бюджетті мына бишілерге қосып берейік. Оларды шақырайық, күшті. Олар 4-ақ адам келмесін, 6-8 адам келсін деп. Сөйтіп ақырындап личный брендіңнен тигеннен кейін сөйтіп жертвовать етесің. Ол бірақ уже сен инвестиция болашағыңа. В принципе, осы той үйлерінде енді тікелей қателіктері жоқ. Оның 5 жыл бұрын, 10 жыл бұрын жасаған той үйлер болады. Бұрынғы рынокпен салыстырады. Бұрын бір әнші 10 мың теңге алады, 15 мың алады, тамадалар 50 мың алады деп. Соң қалып кеткен. Олар обновление қараған жоқ. Қазір келген кезде, конечно, x10 10 жылдан кейін. Бірақ енді ол инфляция. x10. Оларға түсіндіреміз, что инфляция бізге де влиять етеді. Біздің де бала шағалы болдық уже. Оларды жақсы жерде оқытқымыз келеді. Олар сияқты тоже теннисқа апарғымыз келеді. Анда, мұнда деген сияқты. Ол ескерілмейді саған келген кезде. Тамадасың ғой, елдің адамысың ғой. Так, ендеше енді сіздің енді отбасыңызға оралайық сіздің. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, өзіңіздің жан-жағарыңызды да Инстаграмын дамытып жатырсыз, ол да блогер біздің қаламыздағы. Әйеліңіздің дамуына сіздің қандай қалай қолдайсыз әйеліңізді? Және көп ер адамдарға өзінің жан-жарын қолдау туралы қандай ақыл кеңес бересіз? Бағана айтсақ та ақыл кеңес бере алмаймын ешкімге. Ол тікелей біреу керек болса болады, сондай адамдар келеді. Осылай, осы жерде осылай болды. Ол индивидуалды тұрғыда ғой, әрқайсының отбасы. Әрқайсысын мен басқалай қабылдаймын, мысалы рет. Жұбайымның қабылдауы басқалай, сіздің қабылдауыңыз басқалай деген сияқты бәріміздің. Енді біздікі ең басты сөйлесу, ашық сөйлесу. Не болса да, не ұнамайды дұрыстап жеткізу. Бірақ енді дөп бетін айта салмайсың ғой, былт жеткізіп. Бүйтіп ақырындап жарым, енді біз ақылдасқан қазір жеткен бір жетістіктердің бірі, осыдан 1 жыл бұрын мен ойланып толған бұл нәрсе, бірақ мені ғана қынжылтады да, оған бәрібір деген сияқты. Бәрібір оған енді нормально. Кей кезде болады, ол енді үйде отырады баламен деген сияқты. Мен жұмыстан келген кезде 3 баланы ұйықтату керек, жуындыру керек. Одан кейін ыдыс қалып қояды. Мен бізді әкем үйретіп тастаған, ыдыс аяқ аналарың шамасы келмесе сендер жуып тастауың керек. Сол қалыптасып кеткен бала кезде. Оны мен бір жуып тастаймын, 2 жыл, бір күні сосын отырды да сөйлесіп осылай айтып, сен не раздражает, все нормально саған деп. Маған нормально деді. Мен біраз кішкене на повышенный тон сөйлесіп алды да, одан кейін түсіп. Сосын мен түсіндім. Ол тек қана мен триггерить етіп тұр. Значит, мен триггерить етсе, оған нормально. Ол если не успел баламен, мен өзім жуа саламын деген сияқты. И ол әңгіме тұрғыда қазір маған норма, например. Кім не десе де, қалай десе де, аның астына жазу мүмкін де. Типа әйел адам, әйелдің жұмысы неге көмектеспеске? Мен раздражать етсем, мен жуа салайын болды. Оған нормально, потому что ол үлгермей жатыр ана жақта балалармен. И сондай мәселелердің барын ақылдасамыз. Ол тоже учитывать етеді, шамасы келгенше тоже алып тастауға тырысады. Келмесе, бірақ үлгермей жатса, деген сияқты, мені мазалап тұр ма, мен алып тастаймын деген сияқты. И соның барлығы әңгіме түрде, балалар ұйықтап тастағаннан кейін өзіміз отырып шай ішеміз. Бұрын эфирға шығып, кәдімгідей емес дейтінбіз. Қазір енді кішкене уақыт жағынан да, эфирға дейін де өзіміздің мәселелеріміз бар, эфирға шығармайтын үйдің ішінде қалады. Соның бәрін әңгіме түрде сөйлесіп аламыз. Ашық, толығымен. Маған мына нәрсе ұнамайды, өйткені осылай. Не істесек болады деп. Кесіп салмайтын емес. Хорошо, мен ойланам, бірнеке тырысамын істеп көргенге, все. Тырысатынын білесің, айта бересің. Енді сіздің әке ретінде бала тәрбиесі туралы сөйлессек, енді сіздің бүлдіршіндеріңіз, олар даже зумерлер емес.
олар альфа поколениясы, қателеспесем. Сол енді бала тәрбиесі, сіздің көрген тәрбиеңіз бен сіздің балаңызға беретін тәрбиеңіздің айырмашылықтары бар ма? Қазіргі балалар бөлек тәрбиені талап ете ме? Әкелік тұрғыдан әңгіме өрбітсек. Иә, ол жағынан қазір енді олар ақыл тоқтатып сөз түсіне бастады ғой. Мен мысалы үлкен 9-да, ортаншым 6-да, кішкентайым 4-те. 4-тегі әңгіме жоқ, ол өзің әңгіме етеді. Доча тем более бәрін строить ететін сол. Екеуіні жақындап, ұл болғанда ұлмен бөлек, қызбен бөлек әңгіме. Қыздарға күтіктей алмайсың, енді оны өтініш ретінде айтасың, енді ұлға кішкене батырып айтасың. Біздің бұрынғы тәрбиеміз келмейді, өйткені бұл тәрбиенің біраз қазір детский травмалар дейді ғой. Детский травма жасаған келмейді, бірақ ойлана келе барлығын по-любому детский травма болады. Қандай да бір гиперопека болуы мүмкін. Мүмкін бірдеңке внимание жетпей қалады деген сияқты. Сондықтан қолданып андай эксперимент ретінде. Өйткені жалпылай айтады да бізге қалай әке болу керек, әкем не істеді, анам не істеді деген сияқты, әке ата-ана болу қалай, жалпылай. Бірақ индивидуалды тұрғыда заман өзгеріп жатыр, бұрынғы тәсілдер қазір қолдануға келмейді. Өзім ойбай деп ремень алып тұрсаң бүйтіп қарайды, просто ременьді өйткені көрмей қалды оған қалай қолданатын. Сол сияқты ол кезде бізге тәсіл өтетін ол. Қазір өтпейді. Қазір әңгімелесіп, қазір көбінесе ана Асхат Абжанов деген бар, блогер, өзі педагог, осы отбасы, бала тәрбиеші. Соның біраз лайфхактарын алып, соның кітабын оқығаннан кейін кішкене көз ашылды. Бірақ бұрынғы нәрсе қалып қойды, қанға сіңіп кеткен сияқты да. Обязательно қол көтерген кезде уже ойланып қаласың, бірақ қол көтеріп қойдың деген сияқты уже кетіп қалды. Сол нәрселер болды. Енді кей кезде кетіп қалады ұлыға. Көтені тарс еткізесің. Бірақ енді ұл бала болғаннан кейін кішкене таяқ жеген дұрыс деп ойлаймын. Енді айтады ғой, табысты ер адамның артында әйелі тұрады деп. Сіздің осы салада, жұмысыңызда, сіздің жарыңыздың сізге деген қолдауы қандай? Енді бұл қазақтың мақалына как раз тұпа-тұс келеді. Бас екеу болмай, мал төртеу болмайды. Оған ғайын өзім карьерам дамып келе жаттым, кәсіби тұрғыда, әлеуметтік желі арқасында. Бірақ жұбайым келгеннен кейін барлығы еселен түсті да. Инстаграм подписчиктар болсын, өзімнің популярность болсын, заказдар болсын, барлығы. Ол үлесі көп, өйткені біраз нәрсеге көзімді ашты. Көбін мен аңқауым кішкентай кезінде, аңқау, ақ көңіл жүремін, десе болды, кішкене алдап жүрсе болды, давай деп жүре бересің. Сосын кішкене келгенім бастап, былай, мынау бүйтсе дұрыс болады, мынаны қалыптасқан дұрыс, киіну жағы былай, негізі модалы бойынша былай, трендтар былай деп айта бастағаннан кейін, оғанға дейін мән бермеймін оған. Пана ете жүре бересің, бір жерден бірдеңе естіп қалдың, я болмаса көріп қалдың, тойға бардың қолдан, бұл жерде жүйе пайда болады да. Содан өзіңіздің дұрыс ұстау, қалыптастыру, Инстаграм жүйесіне қалай, стористарды қалай жүргізесің, прогревтарын жасап, одан кейін рилсті қалай саласың, трендтарды дұрыс қалай қолданасың, оның барлығы жұбайымның арқасында қазір шыны керек дамуды тез қалыптасып кетті, арға тез дамай бастадық. Өйткені бір бағыт бар, одан кейін жауапкершілік бар. Сен өз жеке басыңды алып жүрмейсің. Жарайды, бар ма бар, жоқ па жоқ. Бұл жерде ол жауапкершілік, аманаттық, біреудің аманатын алдың. Әрбір бала келгеннен кейін несібеміз арта бастады. Әр бала өзінің келді. Жасымен келген кезде алғашқы пәтерімізді алдық. Байсал дүние келген кезде машинамызды алдық деген сияқты. Нарминім келген кезде 3 бөлмелі пәтерге көштік. Әр баланың өз несібесі бар. Ары қарай не болады екен, может вилла бұйыра ма, давай 4-шіге деп мен де айтып қоямын. Осы әңгімеден кейін рәс отырайық деп жатыр енді бұйырғаны. Сізге бір соңғы сұрақ болсын, осы подкастымыздың аяқтайтындай. Сіз үшін идеальный той деген не? Идеалды той. Идеальный той ма? Енді идеальный той әрқайсыны әрқалай ғой. Біз бұйыртса идеальный тойды өзіміз үшін жасақларымыз осы жылы біздің үйленгенімізге 10 жыл болады. Соны біз қалай қалаймыз, солай жасап жатырмыз жазда. Дайындап, өзіміз қалаған адамдарды шақырамыз, туыстардың ішіне, ата-анам, бірақ жастарға көбінесе бұрымыз деп тұр. Жастар болған кезде достарымыз ғана емес, қазіргі немерелердің қатарында, шөберелердің қатарында жас буын бар. Біздің арамыз суып бара жатыр, өйткені күнделікті көріспейміз, бұрынғыдай ата-апалардай жиналмаймыз. Әрқайсының жұмысы бар, біреулер көшіп кетті, солардың бәрін жиғым келіп тұр, екі жақта. Тек қана мен жақтан, әкем жақтан немерелері бар, өзімнің бауыр қарындастарым,
мамам жақтан нағашыларым бар, бөлелерім деген сияқты нағашыларым, жұбайым жақтан тура солай 4 ветвь болып тұр да, солардың барлығын басын қосып бір бірін танып жүрсін. Олар құда екен, құдаша құда бала деп, ертең әзілдесетінде бір жерде көрсе де бір-біріне демеу болатындай. Одан кейін достарымыз, жыл өткен сайын енді достардың қатары нақтыланып, бір 10 шақты, 15 шақты қаладына көзім жеткеннен кейін соларды шақырғым келеді. Қазір әріптестері бар, бағалы қасында жүрген, 13 жыл ба, 13 жыл бірге жүрген, жұмыс істеп келе жатыр, елдің қамын ойлап. Солар шақырғым келеді. Осыларды ғана жинап, мысалы ретінде ата-аналарымыз 2 жақты бар, тағы да бір 2-3 үлкен кісі бар, қалған жастар болатындай бір жерге жасағымыз еді. Идеальный той. Асабаны міндетті түрде, асабаны енді қараған кезде бұл жерде қиынға соғып жатыр маған. Өйткені талабым менің де жұбайым да ерекше. Бұл енді елдің базасын алып, елдің басына андай приколдар ұстап, жеке басына көшу деген болмау керек деген сияқты критерийлер көп. Мәдениетті болу керек. Соның өзінде әзілі, ситуационный юмор болу керек, өтімді. Одан кейін заранее дайындалу керек. Дайындық дегеніміз қазыдан бастап уже информация жинай беру керек. Бәрі кім келеді, аттары кім, фотоларын алып деген сияқты. Солармен жұмыс істеп, әрқайсысы внимание болатындай. Любой конкурста болса, бір әншілердің арамызда бар әншілер, соларға бір, например, жасап, андарды бөлек деп, сондай персональный болса, соны қарастырып жатырмыз. Енді оны дайындайтын өзіміз сөйтіп жұмыс істеп жүргеннен кейін. И бұл андай 1-2 жерде болатындай. Күндіз мысалы палаткада отырдық далада. Енді ол Заречье, болмаса бір жерге келді, сол жерге палаткада отырдық. Кешке уже ресторан ішіне кірдік. Смена обстановки болатындай. Одан кейін программаны слишком насыщенный емес, программаны жасаған кезде сол қонақтар арқылы жасасыз, деймін да. Маған идеальный той осы. Ең аяғында караоке. Тойларыңыздың сәтті өтуіне тілектеспіз. Енді қазақтың тойы туралы сағаттап әңгіме құруға болады. Біздің бағдарламамыздың да уақыты шектеулі. Бүгін бізде қонақта болған Ануар Ахметқалиев өте жақсы, қызықты подкаст болды деген ниеттеміз. Ендеше қоштасамыз. Біздің подкаст жобамызға уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Ендеше құрметті көрермен, сіздермен қоштасамыз. Алтай Ньюс подкаст жобасында кездескенше.